Момын мұсылман адам тақуалығы, оның Құдайдан қорқатындығы мәсі галошпен жүру керек екен. Бауырлар, ашық айтамыз, тақуалық киіммен өлшенбейді. Керісінше, мен айтар едім қазір, маман ретінде ұсыныс айтайын сіздерге, момын мұсылман адам ең соңғы үлгідегі көлікпен жүріңдер. Шамаң келе ма, ең соңғы көлікті мініп ал астыңа. Шамаң келе ма, бренд киініп ал. Шамаң келе ма, ең соңғы үлгідегі үй соғып ал. Шамаң келе ма, ең бүткіл соңғы нәрсені істеу керек мұсылмандар. Басқа дін өкілдері бізді көріп, олар бізге қызығу керек. Шіркін, не деген дін оларда? Ең соңғы үлгідегі технологияны пайдаланатын олар. Мен қазір дінді қабылдасам, мен де осылай секілді болғым келеді де, бауыр осындай болу керек. Білесіздер ме, Пайғамбар алейхиссалам ең соңғы үлгідегі түйені мінген, ең соңғы үлгідегі киімді киіп жүрген осылай алейхиссалам. Қазір пайғамбар тірі болғанда, қазір ең соңғы үлгідегі 500 түсін жүретін еді пайғамбар. Түйеде жүрмейтін еді дейді ғұламалар. Пайғамбар алейхиссалам ең соңғы үлгідегі нәрселерді пайдаланған болар еді дейді. Ана таяғын тастап дейді, зубын щеткамен пайғамбар тісін жуатын еді дейді. Егер қазір тірі болғанда,